АҚШ-тың Фергюсон қаласының төрт күннен бері құтығашты. Көшеге шығып, әділдікті талап етіп, тарамай қойған халықты басу үшін тәртіп сақшылары көз жасаурататын газ қолдануға мәжбүр болды. Жалпы мұндағы бүлік тәртіп сақшысының 18 жастағы жас жігітті атып өлтіргенінен басталды. Бұны естіп алған жұрт жағасын ұстап шеруге шықты. Ал жеткіншекке оқ жаудырған полицейдің есімі белгісіз. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, жергілікті билік шеру қақтығысқа ұласпау үшін тиісті шараларды қолданып жатыр.